өскеменде мұздай қаруланып көшеде жүрген 34 жастаға жастағы азамат құрықталды оның қалтасынан тапанша пышақ пен граната табылды күдіктінің қару жарақты өзімен бірге не үшін алып жүрген әзірге белгісіз ол қамауға алынып тергеу басталды сондай ақ өскемен мен семейде болған жаппай тәртіпсіздік кезінде қолға түскен 80 адамға қатысты қылмыстық кодекстің сегіз бабы бойынша тергеу жүріп жатыр жалпы тәртіпсіздік кезінде үш адам көз жұмып 92 полиция қызметкерімен ұлттығыланың ұлттық әскери қызметкері жарақат алған бірақ өлгендердің кім екені айтылмады